Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Менің атым Шәкірт Әли. Мен Назарбаев еткерлік мектебінің оқушысымын, 9-ші класс. Бүгін мен сіздерге Қабанбай батыр кесенесі туралы айта кететін болам. Қабанбай батыр кесенесі Ақмола облысының ауыл аймағында оңтүстікте 20 километр және солтүстік-шығыста 4 километр қашықтықта Қызылжар ауылында орналасқан болатын. Сол күннен бастап Астана қаласының жерінде Қазақстан халқын жан-жақтан келетін киелі жерінің біріне айналған. Кесене батырдың дулығасын еске түсіретін кесенен қызыл кірпіштерін жоғары қабырған түзу формалары бекке самғауды сілтейді. Қабанбай батыр кесенесі ұлттық пантеонға айналады деген сөз шыққалы да бірер жылдың жүзі болған. Сол бастаманың нәтижесі ретінде қазақтың теңдессіз ақын жазушылары Әбіш Кекілбаев пен Фариза Оңғарсынова да батыр бабаның жанында жерленген. Қаракерей Қабанбай қазақ батырларының қолбасшысы, әйгілі батырлардың бірі. 18-ші ғасырда жоңғар шапқыншылығына қарсы шығуын ұйымдастырған. Оның аты Абылай, Бөген, Бай аттар мен қазақ халқының жазуларында әйгілі. Ерасыл Қабанбай шамамен 1691 жылы 1769 жылдары өмір сүрген. Мен бұрын айтқандай, оның жанында Фариза Оңғарсынова мен Әбіш Кекілбаев. Қабанбай батыр кесенесі ішінен толығымен кірпіштерден жасалған. Алайда оның төбесін ұстап тұрған қара ағаштан жасалған орнатулар бар. Олар осы жерде 100 жылдан бері өмір сүрген ағаштардан жасалған. Ағаш түрі емен. Сонымен қатар Қабанбай батырдың жанында 18-ші ғасырдың жауынгерлерінің мүсіндері орналасқан. Кесененің биіктігі 21 метр. Ал ауылдың алып жатқан территориясы 2 гектарға тең. Ал өзі кесенесінің ауданы шаршы 144 метр. Бірақ ол тек қана ішкі. Қабанбай батыр қазақтың әйгілі батыры болған мен де оның кесенесі көп деген адамдарға әйгілі емес. Оны Ақмола облысының жанында тұрған көп деген адамдар көрсе де, бірақ оның ішіне олардың көбілері кірмепті. Сондықтан мен осы картаны жасап, сіздерге видеоны жасап отырмын. Әйгілі Қабанбай батыр жау аймағының тылында жасақпен болған еді.
қолбасшы Қабанбай батыр Абылай хан құрметінде болған және хан оны ерекше дарабоз деп атап кеткен. Қабанбай батыр кесенесі біздің астананың шетінде тарихи әділдік салтанаты және қазақ халқы үшін белгілі орны болып есептеледі. Қабанбай батыр тұлғасы қауіп-қатер алдында қазақ халқын бірлікпен топтасқандың символы. Сонымен қатар оның жанында халыққа өлшеусіз қызмет еткен Орал Мұхамеджанов пен Мақсұт Нәрікбаевтың да қабірі осында. Бірақ көңілімізді алан еткен бір жағдай болды. Ол жақында ғана дүниеден өткен мәжіліс депутаты Сергей Тянчетканың мұсылман зиратына өте жақын әрі бір қатарда жерлену еді. Пантеонда адамдардың дінге бөлмей елге еткен қызметіне қарап жерлейтінін білеміз. Десек те, әу бастан мұсылман зиратына жер жетпейтіндей аса мұқтаж жағдай болмаса, діні бөлек жанды бірге жерлемейтіні анық. Тым болмаса, ортасын бөлу қажет пе еді? Сөйтіп батыр баба басынан ауыр ой арқалап қайттық. Менің картам осы кесенің жанында бар болған парковканы да көрсете алады. Бірақ оған тоқталу онша керек емес деп ойлаймын. Осы жұмысты жасаған себебім ол қазақ халқының өз ата-бабаларына деген құрметін көтеріп, біздің батырларымыздың соның қатарында ерекше көрсетілген Қабанбай батырдың әрине де басқа батырдың елге деген махаббатын және ерекшелігін насихаттау. Осы кесене қазақ халқын күшін көрсетеді. Батырдың дулығасы соншалықты биік, соншалықты үлкен болған менде ол әрдайым сынып қалуы мүмкін. Сондықтан да Ақмола облысының әкімдері оны әр 5 жыл сайын тексеріп, оның кірпіштерін сапасы мен басқа материалдардың сапасын тексере отырады. Оның ішіндегі қарулардың сақталғанын және оның қаншалықты жақсы көрсетілгенін де тексеретін арнайы комиссия бар. Сонымен қатар қара керей ерісіл Қабанбай бабамыздың атымен аталған кесененің ішінде Құран кәрімде бар. Ал Қаракерей Қабанбай жерленген жерін жанында Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның аты мен Құраннан бірнеше аят жасалған.